Сәлеметсіңдер ме, оқушылар, бүгін біз перпендикуляр түзулер және перпендикуляр кесінділер туралы тақырыпты үйренетін боламыз, есептер шығарамыз. Алдыменен перпендикуляр деген сөздің мағынасы тік бағыт дегенді білдіреді. Екі түзуге арналып айтылады. Неге қазір біз салайық? Бірінші, мынандай бір түзу алайық. А түзуі, ал осы түзуге қазір біз перпендикуляр түзу саламыз. Ол үшін біз мына тік бұрышты, үш бұрыш сызғышымызды пайдалануымызға болады, немесе транспортерді пайдалануымызға болады. Мысалы, неке тік бұрышты, үш бұрышты қалай ұстасақ та неке болады. Бірінші, былай жасап, тік бұрыш жасап аламыз. Осы белгілер жасалғаннан кейін, мінекей сызғышымызды қойып, берілген түзуді әрі қарай жалғастырамыз. Сонда бізде В деген түзу шықты. Мінекей А және В түзулерінің арасында пайда болған бұрыш, тік бұрыш. Бұны біз басқаша былай жазамыз. А түзуі қиылысады В түзуімен. Тек мысалы мына жерде О деген нүкте десек, онда бізде тік бұрыш міндетті түрде бұрыш О тең болады 90 градусқа. Ал егер екі түзу қиылысқан кезде олардың қиылысындағы бұрыш тік бұрыш болса, онда ол түзулерді біз перпендикуляр түзулер деп атаймыз да, оны былай жазады. А түзуі перпендикуляр В түзуіне деп мінекей мына тұрғыда көрсетеміз. Біз қазір мінекей тақтамыздың беті жазықтық қой. Жазықтықтан қандай да бір түзу алайық. Осы түзуден тысқары нүкте алайық. Мінекей нүкте алдық. Мына түзуімізді сәйкесінше А В түзуі дейік. Міне қарап отырсыңдар ма балалар? Мен мына жерге нүкте қойып жатырған жоқпын. Мына абы шексіздікке қарай кетіп бара жатыр. Негізі А нүктесінен солға қарайды мінекей. Мына жерде А нүктесі десек, А нүктесінен солға қарайды өтіп жатыр, оңға қарайды. Яғни мына жерде де В нүктесінен оңға солға қарай мінекей түзу шексіз кетіп жатыр. Қазір берілген нүктеден осы абы түзуіне мынаны бір С нүктесі десек, қалай перпендикуляр тұрғызамыз десек, екі жағдайда көрсетемін. Алдыменен мына тік бұрышты, үш бұрышымыздың сызғышты, мына тік бұрыш жасап тұрған қабырғасын мына нүктенің тұсына қоямыз. Мінекей былай қоямыз да, әрі қарай осы түзуді мінекей сызамыз. Және біз бұл түзуді әрі қарай жалғастырамыз. Мінекей С да түзуі, мінекей көріп отырмыз, салу жұмысын осылай орындауға болады екен. Яғни түзу және онда жатпайтын немесе одан тысқары нүкте арқылы сол берілген түзуге бір ғана перпендикуляр түзу жүргізуге болады дейді. Ал осы түзуді қазір транспортердің көмегімен қалай жүргіземіз, мінекей оны да көрсетейік. Ол үшін біз берілген жазықтықтан қандай да бір түзу алдық. Мінекей А В түзуі дейік. Және біз нүктені жаңа түзуден тысқары алдық қой, енді түзудің бойынан нүкте алайық. Мысалы С нүктесі. Және транспортер бұрышты өлшейтін құралымызды білеміз. Сол транспортердің мына жерде айқастырып қояды ғой, крестик сияқты. Сол нүктеге берілген мына нүктеге сол белгіні қоямыз. Сосын 90 градустық белгіні қоямыз. Мінекей 90 градус тапқаннан кейін 90 градустық белгіменен жаңағы берілген нүктені қосамыз. Мінекей перпендикуляр тұрғыздық дейміз. Д нүктесі. Ал перпендикуляр түзулер туралы айттық, енді перпендикуляр кесінділер деп нені айтамыз? Ол үшін жаңағы перпендикуляр түзулеріміздің бойынан нүктелер алайық. Мысалы мына жерден екі нүкте алайық. Н А нүктесі. Тағы қай жақтан алайық? Е К деген нүктені алайық. Енді мына кесінділерімізді қаттырақ сызайық. Н па кесіндісі және Е К кесіндісі. Бұл кесінділер қайда орналастыр? Бұл кесінділер өзара перпендикуляр түзулердің бойында орналастыр. Олай болатын болса, Н па кесіндісі перпендикуляр болады Е К кесіндісіне. Яғни перпендикуляр кесінділер қайда орналасады десе, перпендикуляр түзулердің бойында орналасады деп айтамыз. Қазір біз осы бүгінгі сабағымыздағы тақырыпқа байланысты есептер шығаратын боламыз. Қазір біздің бірінші шығаратын есебіміз
В тобындағы есептеріңізден 1042 есеп. Мынандай өзара перпендикуляр түзу берілген. Неке жазамыз? Бізде К түзуі перпендикуляр L түзуі. Және А нүктесі берілген, В нүктесі берілген, С, Д нүктелері берілген. Қазір қараймыз. Осы нүктелер дейді. К түзуінен қандай қашықтықта жатыр, L түзуінен қандай қашықтықта жатыр, соны айтыңдар дейді. Мысалы, А нүктесіне сәйкесті айтайық, айталық неке. А нүктесі мына жерде тұр, К нүктесінен қандай қашықта. Ол үшін мына жерде А нүктесі неке, мына жоғары тұр, мына жерде тұр екен. Мынаның тұсында тұр да. Қараймыз, 1, 2, 3, 4, 5. А нүктесі К-дан неке. Мынау К ғой, мынау К түзуі, мынау А нүктесі. Осы А нүктесінен К-ға дейінгі қашықтық қанша дейді. Оны табу үшін мінекей мынаның тұсындағыдан былай санаймыз. Неше клетка? Клетка есебімен жазыңдар дейді ғой. Яғни А нүктесі К-дан екі клетка қашықтықта, иә, екі қашықтықта дейміз. 2 миллиметр деп айтайық, иә. А нүктесі К-дан қанша миллиметр қашықтықта? 2 миллиметр қашықтықта дейік. Ал L-дан қанша миллиметр қашықтықта? 1, 2, 3, 4, 5. Мінекей былай ұзын. Мына L-ға дейінгі қашықтығы бұл аны. Мінекей. А L-ға дейін 5 миллиметр қашықтықта. Мінекей. Тағы да. Енді бұл нүктесіне сәйкесті айтайық. Бұл нүктесі К-ға дейінгі. Бұл нүктесінен К-ға дейінгі қашықтық. Ол мына жерден бастап санаймыз. Неше клетканың тұсынан алыс тұр К-дан. Демек В нүктесі К түзуінен 3 миллиметр қашықтықта. Тағы да L түзуінен ше, L түзуінен мінекей, мына жерден бастап санаймыз. 1, 2, 3, 4, 4 миллиметр қашықта. 4 миллиметр қашықтықта. Енді қалғандарын ауызша айтайын, иә, мына жерге қараймыз. Д нүктесі L-дан қанша қашықтықта? Санаймыз жоғары қарай, ол біздегі 1, 2, 3 клетка. Д L-дан 3 миллиметр қашықтықта, ал К-дан қанша қашықтықта? Тағы да мінекей былай қарай санаймыз. 1, 2, 3. 3 миллиметр қашықтықта. С-ны айтайық. С L-дан мінекей 2 миллиметр қашықтықта, К-дан да 2 миллиметр қашықтықта тұр. Мінекей, яғни берілген нүктелердің перпендикуляр түзулерге дейінгі қашықтығы қанша, соны клеткамен айтыңдар деп тұр. Келесі шығаратын есебіміз 1044-ші есеп. Бізде мынандай шарттар берілген. А, В түзуі қиылысады С, Д түзуіменен О нүктесінде дейді. Мінекей екі түзу қиылысып тұр. Және ол түзулер өз ара перпендикуляр дейді. Демек қиылысу бұрышы бізде 90 градус тік бұрыш жасайды. Және бұрыш А, О, Е бұрышы берілген 30 градусқа. Мінекей, мына жердегі бұрыш 30 градусқа. А, О, Е. Есеп бізден сұрап отыр. Табу керек. Қай бұрышты? С, О, Ф бұрышын. Бұрыш С, О, Ф бұрышын. Табу керек. Есептің шешуін жазайық. Мінекей. Алдыменен мен мына жерде қағазбенен қазір былай көрсетейін. Міне 30 градус бұрышымыздың шамасы міне мына тұрған. Мына бұрыш бізде 30 градус, иә. Қазір осы бұрышпенен, осы А, О, Е бұрышыменен біздегі қараймыз. А, О, Е бұрышыменен F, O, V бұрыштары вертикаль бұрыштар. Біз қандай бұрыштарды вертикаль дейміз? Мінекей, вертикаль бұрыштар өзара тең болады. Демек, мына жерден көріп отырмыз. Бұрыш F, O, V бұл да 30 градусқа тең. Ал қараймыз, бізде енді қалған бұрышты табу керек қой. Мына жерде бұрыш бізде 30 градус болса, мінекей, мына жақтағы бұрышты табуымыз керек. С, О, Ф. Қараймыз, жалпы С, О, В. Бұл бізде қандай бұрыш? Тік бұрышты бұрыш, яғни 90 градус бұрыш, мінекей, иә? Біз біліп отырмыз. Мына жердегі бұрыш, мінекей, 90 градус, міне. 90 градус бұрыштың мінекей бізде мынандай бөлігі, міне жаңа алып қоямын, мінекей. Мына бөлігі бізде 30 градус болып тұр. Олай болатын болса, біз 90 градустан 30 градусты алып тастаймыз. Онда бізде қанша градус қалады екен? 60 градус қалады, иә? Мінекей енді лап қоя берсек болады. Демек,
бұрыш СОВ тең 90 градус, ал бұрыш СОФ қабу үшін 90 градустан алып тастаймыз 30 градусты, сонда 60 градусқа тең. Демек жауабы СОФ бұрышы 60 градус болады екен. Біз қандай қасиет пайдаландық? Вертикаль бұрыштардың қасиетін пайдаландық. Неге? Вертикаль бұрыштар өзара тең болады. Келесі есеп бізде 1046 есеп оқылымыздағы 6-да 24-ші сурет. 6-да 24-ші сурет. Неге бізде берген АВ түзу мен СД түзу О нүктесінде қиылысады жаңағы есеп тек сияқты. Және ФЕ тағы түзу жүргізген О нүктесі арқылы. Сол кезде мынандай бұрыштар пайда болған. Сол бұрыштардың ішіндегі ФОЕ бұрышы 150 градус. Қараймыз неге F O V. Мінекей осы жерді мен қалыңырақ қылып былай бөліп көрсетіп қояйын. Иә, мінекей былай қалыңырақ қылып мына бұрышты көрсетіп қояйын. Мінекей мына бұрыш қой біздегі 150 градус дейді. Мінекей мына бұрыш F O V бұрышы 150 градус. Енді бізге мына бұрыштарды тап дейді. E O V бұрышын тап дейді. Е, О, С бұрышын тап дейді. Бұл деген сөз Е, О, В бұрышын сұрап тұрғаны біздегі А, О, Ф бұрышы тең. Е, вертикаль бұрыштар. Қазір бізге осы бұрыштарды қалай анықтаймыз көреміз. Алдымен мінекей мынаны қарайық. Ф, О, В бұрышы. Е, қараймыз. Бұрыш Ф, О, В бұрышы. Қандай бұрыштардың қосындысынан тұр? Мынандай екі бұрыштың қосындысынан тұр. В, О, Д. В, О, Д бұрышы. Және қосамыз Ф, О, Д бұрышын. Ф, О, Д бұрышын. Ал біздегі В, О, Д бұрышымыз ол 90 градус. Демек 90 градусқа мына Ф, О, Д-ні қоссақ 150 шығады екен. Сонда бізде былай болайын деп тұр. 150-те 90 плюс x деп алайық. Мына жерде бұрышымыз бізде x болсын. Ал мына астыңғы бұрыш мінекей мына жерде бізде 90. Ал 90-ны біз енді біз тік бұрышқа былай сызып қоямыз, иә? 90 градус бұрышты біз тік бұрышпен былай жасап қоямыз. Демек 90 градусқа x градусты қоссақ мына 150 шығады екен. Бұдан x-ті табатын болсақ 150-ден 90-ды аламыз. 60 градус. Демек мына жердегі бұрышымыз бізде 60 градус екен. Ал F O D бұрышыменен біздегі С, О, Е бұрышы тең. Бұл да онда 60 градус болады. Мінекей, ал Е, О, В бұрышы ше? Бұл оңай жаңағы есеміз сияқты. 60 градус болса бір бөлігі, онда қалған бөлігі 30 градус. Өйткені екеуін қосқанда тік бұрышты жасап тұр. Мінекей, есептерді шығару барысында біз осындай сызбалардағы берілген мәліметтер бойынша есептерді шығаратын боламыз. Мінекей, құрметті оқушылар, перпендикуляр түзулер және перпендикуляр кесінділер бойынша берілген есептер шығару барысында біз вертикаль бұрыштарды қасиеттерін пайдаландық. Біздің сабақтарымыз ұнап жатырса, арнаға тіркеліп, лайк басып, қоңырау басуды ұмытпаймыз және достарымызбен бөлісеміз. Келесі сабақта кездескенше.